Қызылорда облысын еліміздің орталық аймақтарымен жалғайтын Қызылорда Жезқазған жолы көп жылдан бері көрмеуге келмеген мәселелердің бірі еді. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша өткен жылы жоба құрылысы басталған болатын. Қазірге дейін қандай жұмыстар атқарылды? Күре жол құрылысын көріп қайтқан тілшіміз тарқатып айтады. Есек аяң жүріс, шаңы бұрқыраған жолмен тәулігіне мыңдаған көлік арлы-берлі қатынауға мәжбүр. Өйткені бұл күре жол еліміздің батыс, оңтүстік аймақтарын орталық солтүстік Қазақстанмен байланыстырып тұр. Бір кездерде мына жерде айнада тегіс асфальт жатты деп айтудың өзі қиын. Қазір ізі де қалмапты. 30 жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген. Мынадай көліктер жауынды күндері ми батпақтан мықшыңдап әзер өтеді екен. Жаңбыр жауғанда, қар жауғанда қатты қиын болады. Машина жай жүреді. Жолын көбісі бұзылып қалады жолда, сынады, сонда енді жаман жол нашар болғасын енді белгілі ғой, далаға, онда да көп кездеседі. Талайды титықтатқан 400 шақырымның Қызылорда облысына тиесілі 216 шақырымын қайта жаңғырту жұмысы өткен жылы басталды. Жобаны отандық және шетелдік 6 мердігер компания жүзеге асырады. Оның төртеуі бүгінде жол құрылысына қарқынды кіріскен. Қазіргі уақытта енді жаңағы 10 шақырым негіздемен жоғары қабаты дейміз, асфальт төсемесі 10 шақырым салды өткен жылы. Одан бөлек 140 осы шақырым іске асырылып жатқан, соның 40 шақырымда айналма жолдар салынды. Оны әлде де ұзартамыз. Қазіргі уақытта біз енді осы аталған 4 учаске бойынша 2 учаске асфальт зауытымыз тұр. Жаңағы осы 4-ші лот, 6-шы лот бойынша осы май айының басына дейін зауыттарына кеп құрамыз. Жолдың ені 7 метрден 9 метрге дейін кеңейтіліп, 3-ші санаттан 2-ші санатқа ауысады. Күре жол бойында 2 жол айрығы үй жануарларына арналған, жол өткелдері су арнасы өтетін 3 көпір, заманауи талапқа сай 5 санитарлық торап пен 6 демалыс алаңқайы салынады. Беткі қабатқа асфальттың ең бірінші, ең соңғы слойына оған 1200-ден кем болмау керек маркасы. Қиыршық тастарды, әр материалдарды битум болсын, қандай материал, соның сапасын тексеріп, жарамдылығын тексеріп осы жолға пайдалануға береміз. Сыр өңірі мен Ұлытау арасын жалғайтын ауқымды жобаны 2025 жылға дейін аяқтау жоспарланып отыр. Нұрлан Жақпеков, Ахан Алиев, Қызылорда облысы, Хабар 24.